Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Assalamu aleykum kurmetli kadirli körermendir. Mana bugünkü vaqtımız periştiler jönünde boladı. Periştilerge iman keltiru iman rukununun biri. Kur'an-ı Kerim'de Allahu subhanahu wa taala aytadı. Estaiz billah. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله إيمان келтирди пайгамбар Рабби тарапынан түсүрүлгөн нерсеге Момундардын бардыгы иман келтирди Аллах Тааланын бирлигине Онун периштелерине Онун китаптарына Онун пайгамбарларына жана да айтты Биз пайгамбарлардын араларын алаламайбыз деди. Ягъни бәрине сенемиз деди. Периштелерге иман келтиру бул иман рукунун бири. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямдан иман жөнүндө суралганда антумина биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва расулихи ва йаумил ахири ва кадри хайрихи ва шаррихи мин Аллахи тааля. Иман деген Аллах Таалага сену, онун периштелерине сену, онун китаптарына сену, пайгамбарларына сену, кыяметке сену, тагдирге ягъни жаксылык менен жамандык Аллаху субхану ва тааладан болатынына сену. Ар бирибиз айтабыз: "Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва расулихи вал йаумил ахири вал кадри хайрихи ва шаррихи мин Аллахи тааля вал баъси бадал маут". Иман келтирдим Аллах Таалага, онун периштелерине, онун китаптарына, пайгамбарларына, кыяметке, тагдирге, ягъни жаксылык да, жамандык да Аллах Тааладан болууна жана де өлгөндөн кийин кайта тирилүүгө дейди. Куран-ы Каримде пайгамбар алейхиссаламдын хадисинде бул периштелер келди. Куран-ы Каримде жана де пайгамбар алейхиссаламдын хадисинде периштелер жөнүндө бизге көп баян этилди. Аллаху субхану ва таала периштелерди нурдан жараткан. Олар ишпейди, жемейди, уктамайды, шаршамайды. Оларда эркектик, айелдик касиет болмайды. Ким периштелерди эркек десе, ол адам пасык болады. Ал ким периштелерди айел десе, ол диннен чыгып калады. Жана де периштелерди эркек шору деп да болмайды. Ким мындай нерселерин айтса, ол адам баласы диннен чыгып калады. Периштелердин канча экенин бир гана Аллаху субхану ва таала биледи. Куран-ы Каримде Аллаху субхану ва таала Алланын аскерлерин бир гана Аллаху субхану ва таала биледи дейди. Мына биз периштелердин баарына иман келтиребиз. Периштелерди биз не жаксы көрөбүз. Осунун ичинде улуу периштелер бар. Мына Жабраил Амин. Жабраил Амин бул периште пайгамбарларга Аллаху субхану ва тааланын вахийин алып келе турган периште. Экинчи мына Исрафил сүр үрлөй турган периште. Бул кыямет күнүндө бир сүр үрлөгөн кезде бүкүл жан биткенинин жаны чыгады. Экинчи үрлөгөн кезде бүкүл жаратылыш, бүкүл жан биткенинин жаны кайта оралып, алар кыяметте махшарда ол жыналады. Жана де мына биле турган биздин периште бул Микаил жаун шашындарды басқара турган периште. Төртүнчү мына Малакул Маут Азраил дейди. Бул жан алуучу периште. Буларды биз жеке-жеке билүүбүз бизге курметтүү көрөрмендер важип болот. Жана де периштелерден Мункар Накир бар. Бул кабирде пендени суракка тарта турган периштелер. Ар бирибиз кабирде сураламыз: "Раббим ким?" деп. Аллаху субхану ва таала бизди икилинбей Раббимиз Алла деп жооп берүүгө насип этсин. Диниң не дейди? Динимиз Ислам. Жөнөтүлгөн киши жөнүндө не дейди? Мына пайгамбар алейхиссалам сурайды. Момун адам ол пайгамбарым Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ол елчи дейди. Жана да курметтүү жамаат, Киромин Катибин деген периште бар. Адамдардын мына жаксылыгы менен
жамандығын жазып тұра тұрған, оң жағындағы, оң иығымызда отырған періште біздің істеген жақсылығымызды жазады. Сол жағымыздағы отырған періште біздің ол не жамандығымызды жаза тұрған періште. Және де Малик деген періште бар, бұл тозақтың басшысы. Және де Ризван деген періште бар, Ризван деген періште бұл жәннатқа, жәннаттағыларға қызмет ете тұрған жәннаттың басшысы. Және де мына Хамаратл Арш дейді, аршыны көтере тұрған періштелер. Бұл дүниеде төртеу болса, ақыретте сегіз болады. Ал аршыны көтерген кезде Аллах Тағаланың ұлылығын еске алу. Өйткені аршыны да күрсиді де, сегіз жәннатты да, жеті тозақты да, жеті көкті де бүкіл жаратылысты Аллаху Субхану ва Тағала өзінің құдіретіменен ұстап тұр. Міне періштелер момын адамдарды жақсы көреді. Олар момындар үшін әрдайым дұға қылады. Құран-ы Кәрімде Рабіміз айтады: "Әлләдина яхмилуна аль-арша ва ман хаулаху юсаббихуна бихамди раббихим ва юминуна бих ва йастагфируна лилләдина аману". Аршыны көтерген және де оның айналасындағы періштелер Аллах Тағаланы дәріптеп Аллаға иман келтіреді дейді. Міне осы жерден білеміз, періштелер де Аллах Тағаланы көрген жоқ. Және де олар жер бетіндегі иман келтіргендер үшін не қылады? Истиғфар айтады дейді. Міне пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламның көптеген хадисі бар. Қайсы бір жақсы адам, ілімді адам адамдарға дінді үйретем деп шықса, міне оған періштелер салауат айтады. Судағы балықтар, жердегі міне құрт құмырсқалар және де ілім талап қылған адамға оның ісіне разы болып періште өзінің несін дейді, қанатын не қылады дейді, төсейді дейді. Және де пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам хадисі шәріпте айтады: "Сайхун" дейді, мына саяхат қылып жүруші, "Сайхун" деген міне періштелер барады дейді. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам және бір хадисінде айтады: "Сайхун" дейді, мына сайхун деген Аллах Тағаланы зікір етіп отырғандарды іздеп жүруші періштелер бар дейді. Олар бір топты көрсе, Алланың зікір қылып атқан бір топты келсе, олар айтады екен: "Келіңдер, келіңдер, халума, халума, іздеген нәрселеріңе жеттіңдер" дейді екен. Олардың барлығы жаңағы ол отырған, зікір қылған адамдарды қоршап, жоғары көтеріледі дейді. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала біле тұра періштелерден сұрайды дейді: "Я малайка, менің пенделерім не істеп жатыр" дейді. Сонда періштелер айтады екен: "Рәббім, олар сені зікір қылып жатыр, сені еске алып жатыр" дейді екен. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала біле тұра сұрайды екен: "Олар мені көріп пе еді" дейді екен. "Жоқ Рәббім, сені олар көрген жоқ" дейді. "Көргенде қайтер еді" дегенде, "Олар ертелі кеш сені зікір қылар еді" дейді екен. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала біле тұра сұрайды екен: "Олар не нәрседен менен қорғаныс тілеп жатыр" дейді екен. Сонда періштелер айтады екен: "Рәббім, олар сенен тозақтан пана тілеп жатыр" дейді екен. Сонда Рәббіміз айтады екен: "Олар менің тозағымды көріп пе еді" дегенде, "Жоқ Рәббім, олар сенің тозағыңды көрген жоқ" дейді екен. "Көргенде қайтер еді" дегенде, "Рәббім, одан қорқып әрдайым саған жалбарынатын еді, одан сенен пана тілейтін еді" дейді екен. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала біле тұра сұрайды екен: "Ол пенделер менен не нәрсені сұрап жатыр" дейді екен. Сонда періштелер айтады екен: "Рәббім, ол сенен жәннатыңды, жұмағыңды сұрап жатыр" дейді екен. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала айтады екен: "Олар менің жұмағымды көріп пе еді" дейді екен. Періштелер айтады екен: "Жоқ Рәббім, олар сенің жұмағыңды көрген жоқ" дейді екен. "Көргенде қайтер еді" дегенде, "Ертелі кеш сенен ол жұмақты сұрар еді" дейді екен. Аллаху Субхану ва Тағала сонда өзінің мархаматымен айтады екен: "Куә болыңдар, куә болыңдар, мен олардың күнәларын кешірдім, оларды жұмаққа кіргіздім" дейді екен. Яғни Аллах Тағала айтса, ол сөзсіз бола тұрған нәрсе, оларды қияметте жұмаққа кіргіземін деген сөз. Сонда бір періште айтады екен: "Рәббім, олардың ішінде бір адам бар, ол сені зікір қылу үшін келген жоқ, сол жақсылардың қатарында отырып сені еске алды" дейді екен. Сонда Аллаху Субхану ва Тағала айтады екен: "Олардың арасында бақытсызы болмайды, олардың барлығын өзімнің рахматыма алдым" дейді екен. Міне құрметті көрермендер, Алланың рахматы кең. Біздің қазақта айтады: "Жақсының шарапаты, жаманның не дейді,
жаманның кесапаты дейді. Мәнә Аллаһу субхана ва тааланың берестілеріне біз иман келтіруіміз керек. Аллаһу субхана ва тааланы зікір қылсақ, мәнә дәретпенен мешітте отыратын болсақ, әрдайым перестілер бізге не айтады? Истиғфар айтады. Сондықтан мәнә адам жаңағы жүніп болған кезде, бұл жаңағы сондай әйелімен болған жағын кезде перестілер одан ұзақ болады. Адам баласы сондықтан жүніп қалында көп жатпай, тезірек ғұсыл қылып, Аллаһу субхана ва тааға құлшылық қылу керек. Міне, перистелердің бәріне біз иман келтірдік. Перистелер ішпейді, жемейді, ұйықтамайды, шаршамайды. Оларда еркектік, әйелдік қасиет болмайды. Ешқашан олар Алланың тура жолынан шықпайды. Бұл бекер мақал, перисте алтынды көріп жолдан тайды деген сөз. Мүмкін перисте де адам деген шығар. Ал перисте ішпейді, жемейді, ұйықтамайды, шаршамайды. Оған алтын мен күмістің перистеге несі жоқ, қасиеті жоқ. Құран-ы Кәрімде Аллаһу субхана ва тааля перистелерді зікір қылғанда, ол иблис перистелердің қатарында болды. Бірақ ол перистелерден болған жоқ ол. Ол жыннан болған жаратылса, адамдар менен жындардың адасуы мүмкін, бірақ перистелер олар адаспайды. Және де Құран-ы Кәрімде Харут, Марут деген періште бар. Кейбір адамдар жалған қыссаларды айтып, оларды перистелерді адамға айналып кетті, күнәкар болды дейді. Бұл тірліктің, бұл сөздің бәрі бекер сөз. Аллаһу субхана ва тааля Сүлейменнің кезінде Харут пен Аллаһу субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде Харут пен Маруттың түсіргенін айтады. Ол кезде адамдар сиқыр менен караматты, мұжизаны ажырата алмай қалған. Сиқыр менен караматты ажырата алмай қалған. Сонда жаңағы перистелер сиқыр мен караматты ол басқа нәрсе екенін, карамат бұл Аллаһ тааланың алдынан болады керемет. Ал сиқырды кез келген адам істейді, бұл жыннан болады. Осы нәрсені үйрету үшін Аллаһ таала оларға Харут пен Марутты жіберді. Ол Харут пен Марут ол адамға айналып, ол күнәкар болып кеткен жоқ. Олар адамға айналған кезде адам бейіп, адам кейпінде келіп, адамдарға бұл нәрсені сиқырды үйретті. Бұдан мақсат сиқыр бөлек, карамат бөлек. Оларға үйретуден алдын айтты, бұл істі жаман іске қолданбаңдар деп. Мені құрметті көрермендер, перистелерге сену иман рукнының бірі. Біз бүкіл перистелерге сенеміз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.